Достық үйінде тіл татулық тірегі тақырыбында әдеби сазды кеші өтті. Оған қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мамандары, этнос өкілдері мен мектеп оқушылары қатысты. Ұлтаралық достық, этносаралық татулық мәселесін айтқанда тілді айналып өте алмаймыз, өйткені тіл бір-біріміздің түсінуімізге, тереңірек ұғынуымызға жол ашатыны мәлім. Бүгінгі күні қазақ және орыс тілдерімен қатар Қазақстанды мекендеген барлық басқа ұлттардың тілдері дамып келеді. Республикада 23 ұлттың тілі оқытылатын 178 жексенбілік этномәдени мектептер жұмыс істейді. Қазақ тілі түркі тілдері ішіндегі сөздік қоры ең үлкен әрі таза тіл. Іс-шарада түрлі этнос өкілдері, мектеп оқушылары ана тілімізге қатысты өлең жырларын оқып, көрерменге ерекше әсер қалдырды. Жалпы шараның мақсаты әр ұлттың өз ана тілін қарқынды дамыту және біздің елімізде әр ұлт өз ана тілін еркін пайдалана алатынын жеткізу халыққа. Осы тұрда мемлекеттік тілді де жалпы насихаттау. 30 жылдық аясында бізде шаралар ұйымдастырылып, қаңтар айынан басталып кетті. Алда келе жатқан 1 наурыз алғыс айту күніне де ауқымды іс-шаралар жоспарланды. Олардың барлығы міндетті түрде ақпараттандырылып отырады.